Адам сату әлі де бар. Былтыр елде 100-ге жуық қылмыстық іс тіркелген. Соның жартысынан көбі қыздарды жыныстық қатынасқа мәжбүрлеу. Полиция қызметкерлері ерлерді қара жұмысқа жегу, сәбилерді тірі тауарға айналдыру фактілері де бар дейді. Жаңа туған шақалақтарды астыртын сатқан адамдар да анықталған. Сәбидің құны 100 мың теңге. Нәрестесін тауарға айналдырып саудалау тыйылмай тұр. Биылдың өзінде 3 әйел бүлдіршіннің теңгеге айырбастамақ болған. Ал былтыр жүргектегі баласын сатқан 19 ана ұсталды. Құрсағын жарып шыққан нәрестелерін әргі мәрғалай бағалайды. 100 мыңнан миллиондаған сомаға дейін барады. Безбүйрек аналардың бұл ісі жаға ұстатады дегенмен қазір қара нарықтан бөбектерді ғана емес, ересектерді де табасыз. Осыған дейін адам саудасымен күреске келгенде әлсіздік танытқанымыз жасырын емес. Сондықтан мәжіліс қабылдаған заң жобасынан кейін бәрі басқаша болады деген үміт бар. Соған сенгіміз ақ келеді. 30 жылдан кейін жаңа жеке заңды қабылдап жатырмыз. Осы салада халықаралық шарттар болған, олдына біркен ұлттарымы болды, басқа. Соған қарамай қабылдамаған жоқ біз. Біз бір жылдың ішінде жұмыс жасап жеткіздік осы заңға. Біз қазір соған қуаныштымыз, шын айтам мен, өте керек заң. Былтыр жеңгетайлықпен айналысқан 67 күдікті анықталды. Жүре берсең, көре бересің деп бекер айтпаса керек. Айка тізімі деп бір шуладық. Эскорт қыздардың тізімін жасап, елді дүрліктірген әйел ақыры 6 жылға сотталды. Бірақ бұл құзырлылардың құрығына түскендер ғана, ал ізін жасырып жүргені қанша. Енді лас жолмен ақша тауып жүргендерге қысылтаяң кез келді. Сайраң салып сауық құрып жүргендерге жаза күшейеді. Притон ұстау ауыр қылмыс санатына жатқызылуы мүмкін. Хош, қылмыстың түбі жаза екені белгілі, бірақ азаматтар неге осы жолға түседі? Көбінесе ондай жағдайларға келетін адамдар, жаңағы материалдық жағдайды болмаған жағдайлар, туыс қатынастары азайған жағдайлар, әлеуметтік жағдайлары қиын нәрселерге ұрылған адамдар, мигранттар, заңсыз бізге келген адамдар болып жатады. Түрі тауарға айналғандардың арасында әсіресе қыз келіншек көп. Адам саудасының құрбаны болғандардың 71% әйел. Олардың көбі шет елдерде жыныстық қанауға ұшыраған. Мәселен, былтыр нәзік жандарды Бахрейнге мәжбүрлеп апарған 17 адам ұсталды. Енді заң жобасы осы проблемалардың жолын кеспек. Заңның ең басты мақсаты бұл адам саудасының құрбандарының құқықтарын қорғау. Екіншіден, бұл заңнамада адам саудасының кім болып қалуы мүмкін құрбандары, соған арнайы анықтама берілген. Үшіншіден, бұл заңнамада осы біздің құзырлы мемлекеттеріміздің арнайы рөлдері жазылған, анықталған және үкіметтік емес ұйымдардың да рөлі анықталған. Құлдықтың құрбанына айналғандардың бірі Айжан, құрбысының қыруар қаржы табуға болады деген сөзіне сеніп ұшаққа билет алып Бахрейнге барады. Табаны бейтаныс жерге тигенде өзінің 5000 долларға сатылғанын біледі. Бірақ ол кезде бәрі кеш еді. Тірі тауардай сатып алғандар оны жезөкшелікке мәжбүрлейді. Көнбегендерін әбден қинаған. Моя знакомая. Мен бірден сеніп қалдым. Мені тауар секілді сатып жіберген болып тұр ғой. Жөзекше болып жұмыс істеуден бас тартсақ, ыстық сумен күйдіретін, электрошокерді пайдаланатын, мұздай бассейнге лақтырып жіберетін. Жақындарым уайымдамасын деп кафеде жұмыс істеймін деп алдадым. Ал елге келгесін бәрін полицияға айттым. Мені сатып жібергендер түгел ұсталды. Иә, ересек адамдардың өзі қалай саудаға түскенін аңғармай қалады. Апталдай азаматтар еңбек қанауына түсіп жатады. Қомақты ақшаға қызыққан олар шетелдік компанияларға орналасады. Түбінде алданып, тіпті елге орала алмай қалатындар да аз емес. Жә, өзге мемлекет былай тұрсын, өз елімізде де еңбек қанауы белең алып барады. Бізде Ақтөбеде еңбек қанауы көбісі кездесетін, және көбісіне ер адамдар, және құрылысқа шақырылғанда бір объем алады, жасатады да, және айлығын ала алмай жүреді. Алыс жеке қожалықтарда кездеседі сондай адам саудасының құрбандары. Бізде екі факт сотқа дейін барды, қылмыстық іс қозғалды, және қылмыскерлер 5 жыл 6 ай бас бостандығына айырылды. Елімізде жыл сайын адам саудасына қатысты 100-ге жуық қылмыстық іс тіркеледі. Олардың қатары көбеймесе кемейтін түрі жоқ. Оған жоғарыда айтқан мысалдар дәлел. Өзгерістер енген жаңа құжатқа сәйкес сексуалдық қызмет ұйымдастырушылар мен қызмет көрсететіндер, сондай-ақ оларды жарнамалайтын сайттардың иелері де жазаланады. Олар бұрынғыдай әкімшілік емес, қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Адам саудасына қарсы қылмыстар қылмыстық кодекстің 8 бабында қарастырылған. Бұл жердегі ең үлкен жаза 18 жылға дейінгі бас бостандығынан айыру жазасы көзделген. Бұдан бөлек енді адам саудасына қатысы бар қылмысқа қатысқандардың татуласуына тыйым салынды. Жәбірленушінің арнаулы әлеуметтік көмектерді алу құқығы толықты. Бір жыл бойы талқыға түскен адам саудасына қатысты заң жобасы мәжілістің екінші оқылымында мақұлданды. Жұмыс барысында депутаттар жалпы саны 100-ге жуық түзету енгізген.
Мөлдір Жақан, Балан Жанғозин, Тараптаймс.